Астанаға батыстың ең танымал суретші мүсіншісі Микеланджело сыйлығын еленген тұңғыш әйел Анна Хроми келді. 1940 жылы Богемияда дүниеге келген ол балалық шағын Австрияда өткізген. Қазір Францияда өмір сүреді, Италияда шығармашылықпен айналысады. Көпшілікке Аруждан жамылғысы атты мүсінімен танымал. Әлемде неше түрлі оқиғалар орын алып жатады, жақсылы жаманды. Аруждан жамылғысы барлық адамзатты татулыққа, достыққа шақырады. Оның ішіне бірнеше адам сыйып кетеді, салмағы 45 тонна. Анна Хроми Қазақстанға алғаш рет келіп отыр. Экспо қарсаңында қонақ болуды жоспарладым, бірақ мүмкіндік болмады, дейді өнер иесі. Астананы келесі алысымен түнгі бірге дейін араладым. Бәйтеректі көрдім, пирамиданы көрдім. Сәулеті келіскен қажап қалай екен, өте қатты ұнады. Айта кетейік, Анна Хромидің туындылары 120-ға жуы халықаралық шараларда көрсетіліп, төрткіл дүниеге таралып үлгерген. Енді Елордада да арнайы көрме өткізіп, астаналықтарды көзайым қылсам, дейді суретші. Музыкалық диалог. Өнерпаздар арасындағы бұл сұхбат Астана опера театрының сахнасында өрбіді. Ғазиза Жұбанова атындағы шекті аспаптар квартеті мен пианист Ернар Нұртазиннің бірлескен кеші «Квартет шақырады» деп аталды. Шығармашылық ұжым маусымның ашылуына осындай ерекшеліктерді енгізген. Яғни төрттік әрбір концертте сахна төріне әріптестермен бірге шығып өнер көрсетеді. Бұл маусымда біз жалпы 6 концерт жоспарлап отырмыз. Ол 6 концертіміздің әр бастамасын австриялық композитор Йосеф Кайдның квартеттерінен бастаймыз. Оның 76-шы опус, бірінші квартетінен. Келесі концертте 2-ші квартеті болады. Енді өйткені осы квартет жанрының әкесі болып, осы дүниеге келтірген, үлкен сахнаға шығарған Гайдн композитор деп білеміз. Ол тарихи жағдай. Сондықтан да бізге осы ұлы композиторға осындай тартуымыз. Концертте Дмитрий Шостаковичтің квинтеті орындалды. Бұл шығарма фортепиано мен шекті аспаптар квартетіне арналған. Әлемдік сахналарда тыңдарман назарына ұсынылатын осы туынды музыкалық әдебиетте ең ерекше композиция саналады. Әрине, маған осындай квартетпен бір сахнада ойнау ол үлкен мәртебе. Сондықтан мен өзім жеке өте қуаныштымын. Осындай музыканы, осындай шығарманы осындай музыканттармен бірге бір сахнада орындап шыққанымызға өте қуаныштымын. Астанада бастау алған кеш Алматыда жалғасын табады. Концертте квартеттен бөлек қазақтың ұлттық аспаптарын жетік меңгерген музыканттар да өнер көрсетеді. Енді төрттіктің келесі кешінен тыңдармандар жетіген қылқобыз аспаптарының үнін есте алады. Келесі маусымның соңына дейін жалғасатын бағдарламада вокалистер де ән шырқамақ. Айта кетейік, квартеттің Қазақстаннан бөлек шетелдерде жоспарланған концерттер де бар. Келесі аптада төрттік Еуропа елдерінде өнер көрсетеді. Олар Швейцария мен Австриялық тыңдармандарын классикалық музыкамен сусындатпақ. Қарағандыда Республикалық неміс академиялық драма театрының гастрольдік сапарлары басталды. Алматы қаласынан келген ұжым өз спектакльдерін Станиславский атындағы орыс драма театрының сахнасында қоятын болды. Неміс драма театрының ұжымы бірінші болып Гогольдің «Ревизорын» ұсынды. Кто? Ревизор! Көрермендер назарына «Ревизормен» қоса тағы төрт спектакль ұсынылады. «На земле», «Қарагөз», «Синдром НИП» және «Жили были». Қойылымдар неміс, орыс және қазақ тілдерінде сахналанады. Мұхтар Әуезовтің «Қарагөз» қойылымын неміс тілінде әзірлеген екен. Этот спектакль мы делали совместно. Біз Қарағандыға Мұхтар Әуезовтің «Қарагөз» спектаклін алып келдік. Ол неміс тілінде өтеді. Бұл қойылымды біз неміс хореографы Флориан Байбауермен бірігіп қойдық. Ерекше спектакль. Мұнда читка мен дан театр элементтері алмасады. Көрермендерге өте ұнайды деген үміттеміз. Бұл қойылымдармен неміс театры Елордада өткен халықаралық фестивальдерге қатысқан екен. Спектакльдер неміс тілінде өткеніне қарамастан көрермендер қарасы қалың, дейді театр режиссері.